Армысыздар, Ала Орнасында жаңалықтар ақпараттық қызметі студияда Аслан Биахмет алдымен аңдатпа. Қостанай ауданында облыс бойынша жалғыз бекіре фабрикасы жұмыс істеп тұр. Қазір бұл шаруашылық 5000 тоннаға жуық балық өсіріп отыр. Оның алғашқы легі 90 айында дайын болады. Биыл Құрбан айттың бірінші күні 16 маусымға түсіп тұр. Қостанай облысы бойынша айт намазы қай уақытта оқылады, құрбандықты қайда шалуға болады, бұл туралы сәлден соң мен Қарагөз Мақатов айтатын боламын. Қостанайда тегін шығармашылық үйірмелер мен спорттық секциялар өз жұмысын жалғастырып келеді. Демалысқа шыққан оқушылардың дені қазір сол жерде. Сәлден соң толығырақ тарқатамыз. Облыс бойынша жалғыз бекіре фабрикасы Қостанай ауданында орналасқан. Қазір бұл шаруашылық 5000 тоннаға жуық балық өсіріп отыр. Кәсіпкердің сөзінше алғашқы легі 90 айында дайын болады. Қостанай ауданында жалғыз балық өсіретін шаруашылық 60%-ға жұмыс істеп тұр. Кәсіпкер уылдықтан бастап дамытуды қолға алып, қазір 5000 бекіренің майшабағын өсіріп отыр. Басты мақсат жылына 20 мың тонна өнім алу. Бүгін бұл шаруашылыққа арнайлап облыс әкімі де келді. Бекіре балықтың өндірісі біздің облысымызда бүгінгі күнге шейін әлі болмаған. Тіпті біздің облысымызда ғана емес, солтүстік облыстарда әлі күнге шейін жоқ. Сондықтан осы жобаның іске асырылуына мемлекет тарапынан біраз көмек берілді, кредит алынды. Және де бүгінгі күні біз мынау инфрақұрылым мәселелерді де шешіп отырмыз. Әрине, бұл жоба біздің облысымыздағы орналасқан кафе мен ресторандарға жақсы бір. Кәсіпкер фабрикасын салып, оны толық балықтандыру үшін мемлекеттік бағдарлама аясында несие алған. Қазір су маржандары ет жинап жатыр. Дайын өнімнің бағасы 5-6 мың теңгеден аспайды деп отыр ол. Первая партия это получается 5000. 5000 балық дегеніміз бұл 11-12 тоннаға жоқ. Алғашқы өсірген бекіреміз жаңа жыл қарсаңына қарай дайын болады. Себебі олардың ет жинау уақыты 1 жылға жоқ. Олдырықтан 90 айында өсіре бастадық. Кәсіпкердің жоспары бойынша 42 айында фабрика 100%-ға жұмыс істейтін болады. Оның нысаны толық жабдықталған. Бұл жерде тіпті тоңазыту бөлмесі де бар. Бұл цех тек өсіріп қана қоймай, консервілеуге де мүмкіндік береді. Виктор Ваташко, Аслан Биахмет, Дәуіт Байғоныс, Алау телеарнасы. Нөмірі 2-ші Қостанай сотында пара алу туралы іс бойынша үкім шығарылды. Екі адам азық-түлік корпорациясы акционерлік қауымдастығының Қостанай әкімдігінің бұрынғы директоры Мирас Төрежанов пен Олжа Агро жауапкершілік шектеулі серіктестігінің директорының орынбасары Алмаз Құлмырзаев сотталды. Екіншісі біріншісіне 350 мың теңге беріп, осылайша ол жеңілдікті тұқымдармен тауарлық несие беру кезінде кәсіпорынның егіс алқаптарының саны туралы жалған мәлімет берген. 2023 жылдың 42-інде Қазақстанның сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметінің қызметкерлері стратегиялық шикізат астықты ұрлауға жол бермеу үшін азық-түлік келісімшарт корпорациясы акционерлік қоғамының қызметінде сыбайлас жемқорлық құқық бұзушылықтарды анықтау бойынша жұмыс жүргізілгенін хабарлады. Қостанайда оның нәтижесінде азық-түлік корпорациясы облыстық өкілдігінің директоры әшкерленді. Оның ісі өткен жылдың 90 айында нөмір 2-ші қалалық сотта қарала бастады. Айыптаушы тарап Мирас Төрежановтың қызметтік өкілеттіктер мен мүмкіндіктерін пайдалана отырып, Олжа Алтын Инвест және Олжа Еленская екі жауапкершілігі шектеулі серіктестікке тауарлық кредитті заңсыз беруге жәрдем көрсеткенін мәлімдеді. Ал шарттар жасасқанға дейін ол осы кәсіпорындарының басшы Құлмырзаевтан пара алуды талап еткен. Бірнеше айлық сот тергеуінен кейін сот екі айыпталушының да кінәсі толық дәлелденген деп шешті. Олжа Агро жауапкершілігі шектеулі серіктестігі компаниялар тобында алған тауарлық несиенің көлемін алу үшін егілген алқаптар шынымен де жетіспеген. Бұл үшін сіз 350 мың теңге көлемінде пара алдыңыз, ал сіз Құлмырзаев оны Олжа Агро жауапкершілігі шектеулі компаниялар тобының мүддесіне жасадыңыз. Тек осыған байланысты соттың пікірінше компаниялар тобы тауарлық несиені кедергі салған, сотталушылар жасаған іс-әрекеттер ауыр сыбайлас жемқорлық қылмыстарға жатады. Сот Құлмырзаевтың кінәсінің жеңілдететін жағдайда 12 жас баласының болуы деп санады. Төрежановтың кінәсін ешкім жеңілдеткен жоқ. Сот айыппұл тағайындауға негіз таппады, өйткені оның мөлшері 7-ден 17 миллион теңгеге дейін. Өткен жылдан бастап сіз жұмыс істемедіңіз, сәйкесінше тұрақты табысқа ие болмадыңыз. Сондықтан да сот жазаның осы түрін тағайындауды орынсыз деп санап отыр. Нәтижесінде сотталушыларға сот залында іс кісен салынды. Құлмырзаевқа 3 жыл бас бостандығынан айыру, Төрежановқа 3,5 жыл тағайындалды. Бұдан басқа ол мемлекетке 350 мың теңге пара сомасын қайтаруға міндетті. Жазаны өте орташа қауіпсіздік режимі бар колонияда тағайындалды. Екі сотталушы да өмір бойы мемлекеттік қызметте қызмет атқару құқығынан айырылды. Үкімге шағымдануға болады.
Биыл Құрбан айт 16 маусым күні басталады. Үш күнге созылатын қасиетті мейрамда жағдай келген мұсылманға құрбан шалу парыз. Қостанай қаласы мен Тобыл қаласында екі жер құрбан шалуға таңдалып отыр. Құрбандыққа қандай түлік шалуға болады? Әріптесім Қаракөз Мақатова анықтап көрді. Арман Спанов 6 жылдан бері құрбан айтқа түлік сатумен айналысады. Биылда ауылдан 12 мүшесі сау қой алдырған. Оның сөзінше қасиетті мейрам қарсанында бағаны тұрақты ұстаған абзал. Айт кезінде де барлық елден келеді, ауыл жерден келеді. Сол өздерінің еңбегіне қарай бағалайды ғой. Көп әкесе арзанға арзан болған енді 50-ден жоғарыға қарай ғой. Тоқтылар мысалы 50-ден 45-тен де сататындар бар. Қасиетті мейрам қарсанында қой іздейтіндердің қарасы көбейеді. Бұл уақытта бағада шарықтап кетуі ғажап емес. Имамдар бұны құптарлық іс емес деп отыр. Ал биылғы жылы құрбан шалатын екі жер таңдалып отыр. Тобыл қаласында механизатор 5 деген мекен жай бар. Союз ТС деп айтады. Сол кәсіпорынның үлкен ауласында құрбан шалынады, алла нәсіп етсе. Ол жерде ұсақ малдар, яғни қой, ешкі малдар шалынады құрбандыққа. Ал енді ірі қара шалам деген кісілер, яғни сиыр малын шалам деген кісілер, бұл мынау Омега деген арнайы мынау Федоровский трассаға шығатын жерде убойный пункт бар, сол жерде шалынатын болады. Құрбандыққа қой мен ешкінің бір жасқа толғаны, түйенің 5, сиыр мен өгіздің 2 жастағысы сойылады. Шалынған малдың дене мүшелері түгел әрі сау болуы шарт. Жылқы соғыс көлігі саналғандықтан құрбандыққа шалынбайды. Сондай-ақ құрбандыққа тауық пен әтеш жарамайды. Қазір тіпті онлайн құрбан шалуға болады. Ол үшін Құрбан 2024 арнайы сайты ашылған. Құрбан 2024 деген сайт бар. Сол жерде облыс таңдап аласыз. Облыстың ішінде жаңағы Аймағамбет қажы мешітінде арнайы техник мамандар сол келген сұраныстардың бәрін тіркеп отыр. Бұл жерде жаңағы аты жөні жазылады, қандай құрбандық таңдайды, қанша бағаға таңдайды, соның барлығы анық көрініп тұр, жазылып. Маусым айының 16-сы құрбан айттың алғашқы күні болып белгіленіп отыр. Құрбан шалуы 3 күн, айттау мерекесі 4 күнге созылады. Қостанай облысында айт намазы таңғы сағат 7-ден бастап оқылады. Олжас Есенжігітов, Виктор Ваташко, Асланбек Ахмет, Қаракөз Мақатова, Алау. Қостанай облысында балалардың жарақат алулары көбейген. Кешегі күннің өзінде 11 бүлдіршінді ауруханаға жатқызып, 70-ке жуық ата-ана баласын ем-домға келген. Дәрігерлер ескі балалар алаңдарынан абай болуға жеттейді, себебі жарақаттың дені сол жерден. Қостанай облысында балалардың жарақат алуы көбейіп отыр. Дәрігерлер мұны жаздың келуімен байланыстырады. Бүлдіршіндердің дені аяқ қолдарындағы және денесіндегі жарақатын ойын алаңдарынан алады екен. Мәселен, бір күннің өзінде балалар ауруханасына 60-70 бүлдіршін түрлі жарақаттармен жеткізеді. Дәрігерлердің сөзінше, бұл маусымда жол көлік оқиғалары салдарынан зақым алатындар қатары артады. Мәселен, биыл 66 бала апатқа түсіп жарақат алған. Имеет место быть. Қазір жол апатынан зақым алатын балалардың қатары артып кетті. Олардың көбі мопед тізгіндейтін жасөспірімдер. Расын айтқанда, олар өте ауыр жағдайда ауруханаға жеткізіледі. Сондықтан ата-аналар қос дөңгелекті көлікті сатып алардың алдында ойланғанын жақсы. Егер баланың көлік жүргізу куәлігі болмаса, мопед скутер алып бермеген абзал. Өйткені апаттан қатты зақым алып жатыр. Ал 8 жасар Бейбарыс Сарыөзек ауылынан кеше келіп түскен. Оның сөзінше, бір ай бұрын велосипедтен құлап қолын ауыртып алған. Қазір халі жақсы, дәрігерлер гипсін шешкеніне көп болмаған. Ақын ағай маған сынды деп айтты. Сосын бүгін жаттым, сосын Қостанайға келгеннен кейін 7 күн жаттым. Сосын ауылда бір ай жүрдім. Бір ай сосын Қостанайға келдім. 10 күні гипсімді алдыртты, кеше Сарысудан осы Қостанайға келдім. Би барысында ауыл аймақтан келген балалар көп. Клиниканың табалдырығын аттасаңыз, аяқ қолдарына гипс таңынған балаларды көруге болады. Биылғы 5 айдың өзінде 6636 бала дене жарақаты шағыммен келген. Олардың 591-і ауруханаға жатқызылған. Сондықтан дәрігерлер жаз айларында кішкентай балаларды еркімен қоя бермеу керек дейді. Асланбек Ахмет, Валерий Тошев, Дәуіт Байғоныс, Алау телеарнасы. Қостанайда тегін шығармашылық үйірмелер мен спорттық секциялар өз жұмысын жалғастырып келеді. Демалысқа шыққан оқушылардың дені қазір сол жерде. Онда балалар роботтарды құрастырып, суретке түсіп би билейді. Айта кетейік, әр ата-ана үйірмеге баласын кез келген уақытта қоса алады. Балалардың жазғы демалысы қалай өтіп жатқанын әріптесім анықтап көрді.
Махаббаттың бүйірмесіне барып жүргенне 5 жыл, қазір жасы 10-да. Бұрындыны айтуынша, елмеге алғаш оны анасы әкелген. Кейін білдіршінің өзінде қызығушылық оянып, биді жанына сергеткен. Жазғы демалыс уақытын ол ата анасымен туыс туғандарына арнағысы келеді. Сондай-ақ оқушы қыз биыл үлкен додаларға аттанады. Мен осы жазда Алтынай ансамблімен бірге халықаралық байқауға барамын. Мен осы жерде екі бимен, біреуі қазақтан, біреуі заманауымен сол университетіп бірінші жүлделі немесе гран-при орын аламын. Ал оны жастағы Роман Машинканы кішкентай инженер деп атауға болады. Ол техникалық шығармашылық мектебінде 3 жылдан астам уақыттан бері робототехникамен айналысып келеді. Жасөспірім айналысатын ісіне ат үсті қарамайды, әр бөлшекке мән береді. Қазір Романның жинағына боғылар, ұшақтар және қозғалатын шағын роботтар кіреді. Жас жігіттің айтуынша, жазға оның үлкен жоспарлары бар, өйткені ол өз ісінде жаңа деңгейге көтерілгісі келеді. Если я выиграю соревнование, это... Жазда жарыстар көп болады. Мен оларға қатысуды жоспарлап жүрмін. Егер де мен өңіраралық доданы жеңіп алсам, республикалық біріншілікке аттанам. Ал ел біріншілігіне қатысу менің арманым. Ал ел чемпионатына қатысу менің арманым. Жалпы қалалық балалар шығармашылығы мектебінде 9 үйірме бар. Олардың барлығы терек техникалық. Мысалы, мұнда балалар жыл бойы атақты ұшақтардың, кемелердің және автокөліктердің макеттерін жасайды. Сонымен қатар тоқиды және сурет салады. Мұнда 6 жастан 18 жасқа дейінгі кез келген адам келе алады. Летний период. Жаз мезгілінде әдетте мектепке келетіндердің 70% үйірмелерді қалдырмайды. Маусым айы балалардың үйірмелерге белсенді келетін кезеңі. Кейін көп ата-әжелер немесе басқа жақтарға демалуға кетеді. Қазір оқушылар бізге қуана келеді. Олар мұнда уақыттарын тиімді әрі қызықты өткізеді. Қалалық балалар шығармашылығы мектебінде үйірмелер таңертең басталып, 3 ауысымда кешкі сағат 9-ға дейін өтеді. Алайда кей секциялар мұғалімнің демалыста болуымен жұмысын уақытша тоқтатады. Бірақ бұған қарамастан балалар осында келіп уақыт өткізеді. Мамыр айын біз 1522 баламен аяқтадық. Қазір бізге 1000 балаға жоқ келеді. Біздің мұғалімдер демалысқа кетеді. Бірақ бізде бұл үйірмелерден бөлек мектеп алаңдары да бар. Онда оқушылар келіп 2-3 сағат ойнап кетеді. Ал бүгін балалар бір-біріне өз қолдарымен жасаған жұмыстарын көрсетті. Кішкентайлары қағаздан жасалған ұшақтарды ортаға салса, ересек балалар шынайы ұшатын ұшақтарды көрсетті. Екінші Қостанай ауданында тұратын балаларға алысқа барудың қажеті жоқ. Онда балалар оқушылар сарайына барып, кез келген үйірмелермен секцияларға қатыса алады. Мектеп оқушылары каникул кезінде зертханаларда тәжірибе жасап, қыш құю өнеріне машықтанады. Сондай-ақ фото және видео өңдеу де бар. Үйірмелермен секция жетекшілерінің айтуынша, балалар жылдың кез келген мезгілінде осындағы сабақтарға қатыса алады. Валерий Тощев, Дәуіт Байғоныс, Қарагөз Мақатова, Алау. Өрт сөндірушілер Лисаков оқушыларына мамандандырылған техниканың қалай жұмыс істейтінін көрсетіп қана қоймай, айтып та берді. Көптеген балалар үшін өрт сөндіру машиналарын жақыннан көру мүмкіндігі құтқарушылардың киім-кешектерін нағыз көрнекілік болды. Менің әріптесім бұл жайында толығырақ тарқатады. Жазғы демалысы мектеп жанындағы гимназияланда өткізетін балалар үшін Лисаков қаласының мамандандырылған өрт сөндіру бөлімінің қызметкерлері отты сөндіру және адамды құтқару кезіне қолданылатын жабдықтар мен техниканы көрсетті. Ойын-сауық сипатындағы іс-шаралардан сайттың жұмысы аясында үйірмелерден басқа әрине бізде экскурсиялар ұйымдастырылады. Кеше өрт сөндіру бөліміне 2 отрядқа экскурсия ұйымдастырылды. Онда балалар оның не екенін көрді. Техникалық жабдықтармен өрт сөндіруге қатысатын машиналармен танысты. Ал бүгін өрт сөндірушілер бізге өз техника қалармен қонаққа келді. Қауіпсіз балалық шақ және өртсіз өткен демалыс акциялары аясында төтенше жағдайлар бөлімі өскелең ұрпақ үшін басқа да іс-шаралар өткізеді. Біз өрт қауіпсіздігі ережелерін, балалардың тезден құлауына жол бермеу ережелерін, шомылу маусымы кезінде балалардың су айдындарында жүріс-тұрыс ережелерін түсіндіреміз. Бізде бірінші маусымнан бастап шомылу маусымы басталды. Бүгінгі таңда Қостанай облысының аумағында құрбандар бар. Олардың арасында кәмелетке толмағандар көп. Өрт сөндірушілер әрқашан балаларға өз мамандықтары туралы қуана айтады. Өйткені олар мұндай сабақтарда қауіпсіздік дағдыларын алатынына сенімді және бұл өте маңызды. Мұндай кездесулерден кейін мектеп оқушылары көбінесе адамдардың мүлкімен өмірін батыл құтқару туралы ойлай бастайды. Өрт сөндіру құралдары әртүрлі болады екен. Әсіресе киімдерін өлшеп көргім келді. Дуылғаны және жабдықтарды. Болашақта мен өрт сөндіруші немесе осы қызметке жақын орындарда болуым мүмкін. Біз лагерьде әртүрлі қызықты квесттер мен іс-шаралар өткіземіз. Уақытымыз керемет қызықты өтуде. Жаздың төтенше жағдайлар өту үшін оқушыларға қауіпсіздік техникасы туралы нұсқама берілді және олардың әрқайсына пайдалы жадынамалар алынды. Мадина Бултаева, Акцент телеканалының көмегімен.
Бүгін халықаралық донорлар күні мерекеге орай облыстық қан орталығында салтанатты жиын өтті. Шара барысында адам өміріне араша түсіп, үздіксіз қан тапсырған еріктілер марапатталды. Сый құрметке бөленді. Бұл жайында әріптесім Қарагөз Мақатова тарқатады. Татьяна Быба қан тапсыруға осымен үшінші рет келіп отыр. Айтуынша, бұған дейін донорлық жайында естігенмен мұнда келемін деп ойламаған. Таныстарына аса қажет болғандықтан келісіп, осыдан біраз уақыт бұрын облыстық қан орталығына келген еді. Содан бері үздіксіз қан тапсырып келеді. Менің қан тобым бірінші резус факторым тері, сирек кездесез десек болады. Сондықтан тұрақты түрде жарты жылда бір рет қан тапсыруға келемін. Қан тапсыруды дұрыс деп санаймын. Ал Татьяна Яковенко бірінші қан тобының иесі, тұрақты донорлардың бірі. 2015 жылдан бері қан тапсырады. Оның айтуынша, адам өміріне араша түсу аса маңызды іс. Азаматтық парыздан бөлек донор болу арқылы көптеген адамды ажалдан құтқарып қалуға болады. Не болели люди. Азаматтарымыз ауырмаса екен, себебі біз қанды адамдарға көмектесу үшін тапсырамыз. Көптеген адамдар біздің қанымызға мұқтаж. Сондықтан ауырмай сырқамай жүре беріңіздер. Денсаулық сақтау саласы дамый берсе екен деймін. Жыл сайын 14 маусым күні халықаралық донорлар күні аталып өтіледі. Биылда жылдағыдай облыстық қан орталығында арнайы науқан өткізілді. Мерекелік концерт ұйымдастырылып, белсенділер сыйлықтармен марапатталды. Ал зертханалық кабинеттерде дәрігерлер жұмысы қызу жүріп жатыр. Центрифугирование образцов донорской крови. Бұл центрифуга аппараты мұнда донорлық қан үлгілерін центрифугалау жүргізеді. Донация кезінде донорлардан сынама жүргізу үшін қан алынады. Оларды мына құтышалардан көре аласыз. Әрбір түсі білдіретін мәні бар, консерванттары да әртүрлі. Дені сау 18 жастан асқан, салмағы 50 килограмнан асатын кез келген азамат қан доноры бола алады. Мамандардың айтуынша, қанды 2 ай үзіліспен тапсыруға болады. 5 айдың есептік көрсеткіші бойынша мысалы 5 айда 6000-дай донор өтті. Оның 5000-дайы қандары жарамды деп танылып, осында запасқа ұстап отырамыз. Мысалы өзіміздің жоспар бойынша бір жылдық жоспарымыз 10000-11000 донорларды өзіміздің осы қан алу арқылы өзімізден өткіземіз. Мысалы күніне 50-60 адам өтеді. Оның ішінде мысалы Рудный, Лисаковск, басқа қалаларға шығатын күндеріміз бар. Облыстық қан орталығы басшысына айтуынша, өңірімізде жыл сайын ерікті қан донорларының саны көбейіп келеді. Олжас Есенжігітов, Қарагөз Мақатова, Алау. Бүгінге келіп жеткен ақпараттар легосымен тәмәм. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.